Нөмірі 1081-ші есепте ұштарының координаталары бойынша А, Б, С, Д және Е, Ф кесінділерін салындар дейді. Енді А, Б 3-те 1. Енді 3 пен 1 дегеніміз X 3-ке тең, Y 1-ге тең. Демек, міне, X-тің бойынан 3, Y-тің бойынан 1. Мына екеуінің қиылысқан жерінде, екеуінің кездескен жерінде, мына жерде мынау бізде А нүктесі болады. Енді Б кесінісі минус 3-те плюс 3. Мына жерде минус 3-тен бастап плюс 3, Y плюс болса жоғары қарай жүреміз. Сонда мына жерде міне екеуінің біз дәптерде ыңғайлы тор көздермен аламыз. Сонда бізде оңай болады. Енді осы А мен бұны қосатын болсақ, бізде А кесіндісі шығады. Енді дәптерде әрқайсысын жеке-жеке. Мына біріншісін бөлек бір координаталық жазықтыққа, екіншісін бөлек бір координаталық жазықтыққа, үшіншісін бөлек бір координаталық жазықтыққа салсақ болады. Солай салу да керек. Ал мен мына жерде барлығын бір координаталық жазықтыққа сала беремін. Қайта-қайта өшіріп салып отырғанша. С минус 2-де минус 3. Демек, X-тің бойынан минус 2 аламында. Минус 3 деп төмен қарай жүремін, үзік сызықтармен. Енді мына жерде мынау С нүктесі, Д нүктесі 4-те 1. Міне мынау 4 болады да, 4-те минус 1. Демек, былай төмен қарай. X-і 4-ке тең, Y-і минус 1-ге, минус 1-ге тең. Сонда мынау бізде Д нүктесі болады. Міне екеуінің қосқан кезде С мен Д мынандай кесінді шығады. Енді Е бізде 1-де 3 болады. 1-де 3, былай қарай 1-де 3, я 1-мен үзік сызықты көрсетпей-ақ, мына тор көзбен салғанда оңай болады ғой, сол бойынша жүре берсек те болады. Мынау Е нүктесі, мына жер F нүктесі 3-те минус 4 болады. 3-те минус 4, былай қарай кетеміз де, 3-те минус 4, міне Y-тің бойынан минус. Мына жерде F нүктесі болады. Енді қосатын болсақ, Е мен сызғыш жоқ, бірақ дәптерде сызғышпен әдемі шығуы керек. Әрқайсысын бөлек-бөлек 3 координаталық жазықтыққа саламыз 3 кесіндіні, сонда әдемі шығады. Бір тор көзді бір етіп аламыз.